футболдан қазақстан бірінші лигасы ойындар аясында теміртаудан келген бұл болатты бұлдаған тараз командасы бірде бір бір есебімен тең түсті матчтың бірінші таймында доп негізінен тараздықтардың бақылауында болды алайда гол соғатында еш мүмкіндік болмады ал алғашқы таймның соңында қонақтарда да белсенділік көрсетті дегенмен бірінші таймда есеп ашылмады екінші тайм күтпеген жағдайларға толы болды тараздықтардың толассыз шабуылына қарамастан қонақтар бірінші болып есеп ашып кетті алаңға тыңнан қосылған шахтер булат ойыншысы адилов тараз қақпашымен бетпе бет шығып есеп ашқан бұдан кейін ойынның небәрі бәрі жиырма минуттай уақыты қалған болатын тараздық ойыншылардың бір қатар топтары қақпадан сәл қисық кетіп жатты мәселен абзал таубайдың баспен ұрған соққысын бауыржан байтананың тура соққысын қонақтар қақпашысы қайтарып бүлгерді алайда ойынның негізгі уақытында төреш алты минуттай уақыт қосып абырой болғанда жерлестеріміз осы уақыт ішінде есепті теңестіріп кетті гол авторы илья воротников болатын осылай тараздықтар өз алаңында шахтер булат командасымен тең ойнады жамбылдық команданың өз алаңдағы келесі ойыны 12 мамыр күні ақтөбе жас командасына қарсы өтеді жасұлан құрманғазыұлы руслан сандыбай жаңалықтар қызметі Бүгінгі келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды мәліметтерді тараз тви сайтынан және арнамыздың